Қайырлы күн, достар. Менің аты жөнім Әсем Бұхай. Мен бала тәрбиесі жөніндегі маманмын. Мен ылғи айтып жүрмін, адам өзін тәрбиелемес бұрын баланы тәрбиелей алмайды. Ең бірінші өзін тәрбиелеу керек. Бала көріп өседі. Олай дейтін себебі, мен өзім көрдім балаларды. Ең бірінші жан-жағымды тәрбиелеп көрдім, ол болмайтынын да білдім. Және де соңғы біраз жыл бұрын ұлым айтады, жолдасымның былай жұмыс істеп жүргенін көреді ғой, үйде біз өзіміздің шет жақта тұрамыз, мал ұстаймыз. Содан айтады, әкем дейді, құмырсқа ұқсап таңертең тұрады, кешке жатады ғой, мүлдем демалмайды ғой деп дейді. Бірінші сынып оқитын ұлым 7 жаста. Сосын мен ойланып қалдым, не бала көрген, ол өз сөйтіп еліктеп шаруа жасағысы келеді. Ал енді кейбір балалар, мысалы, енді соны көріп өскеннен үлкен ұлымда біз благоустроенный үйде тұрдық, қалалы жерде тұрдық, ол көп ондайды көрмеген. Содан ойладым, өзіміз балаға үлгі екенбіз ғой. Бала осылай айтып тұратын болса, біз өзіміз балаға көз арқылы визуализация ретінде біз балаға әсер етеді екенбіз деп ойладым. Оның алдында бүйтпе сөйтпе деп үлкен ұлымды тәрбиелеймін, айтқаныңды ол істемейді. Содан ойлана бастадым. Ол енді уақытша 1 күн, 2 күн, 3 күн істер, одан кейін уже істемейді бала. Содан бұл қалай, бұны айтқызбай қалай істетуге болады деп енді өзімізде не бастадым, баланың тәрбиесі жайында. Ең бірінші айналып келгенде өзің сүю керек екен. Өзің сүймесең айналаңды бәрібір сезіліп тұрады. Мына жалған өмір деп жатады, сол жалған өмірде және жалғандық жасасаң, ол білініп тұрады екен. Енді махаббаттың де алдынан бері айттым, 4 түр бар. Ең бірінші бала махаббат, ол алсам дей береді. Мысалы, бірдеңе берсең, ол ала берсе, ақшалай болсын, үлкен кісілердің өзінде де бар ол. Мейір махаббат болсын, алсам деп тұрады. Екінші махаббаттың түрі бар, ол жәнегі неме етеді, міне саған, міне маған деп, жәнегі бартер ретінде, айырбас ретінде мен саған 200 мың апардым, және сен маған 200 мың әкел тойыңа, мен саған 50 мың апардым, сен маған әкелесің деген секілді. Сондай айырбас сауда. Мен саған бірдеңе апардым, ол маған бермей қойды деген секілді өкпе реніш. Үшінші түрі бар, ол береді, бірақ қайтарымын сұрамайды. Махаббаттың береді, только рахмет қана күтеді, анандай ақша анау күтпейді. Енді 4-ші түрі бар, ол жәнегі жамандық жасағандарға жақсылық жасау, таспен атқан таспен ату. Жәнегі бұл әулиелердің жолы, біз осыған дейін, және тал бесіктен жер бесікке дейін біз өзімізді осы жолға түсіруіміз керек екен. Мен ойладым сонда, біз бұл дүниеге келгенде біз адам болып келдік қой, біз Алла тағала бізді рух қып жаратты, дене біздікі, рух қып жаратты, дене біздікі. Және дене өледі, жан өледі, рух өлмейді екен. Сондықтан біз оны, біз мына денеге уақытша келіп қонақпыз ғой, денемізді біз өзіміз басқаруымыз керек, және оны біз күтіп баптауымыз керектігін түсіндім. Және біз оған азық беріп отыруымыз керек, рухани азық беріп отырмасақ, жәнегі дене бізді басқара бастайды екенін түсінгеннен кейін мен вау дедім, дей бастадым. Мысалы, намазға жығылатын қаншама адамдар бар, бірақ олар ол сезініп жығылып алмайды. Өйткені өзім көзімде көріп жатыр, Алламен біз бұл дүниеге, Алла тағала бізді құл қылып жаратқаннан кейін баршамыз құлмыз. Құл деген ойлайды, намазға жығылу сондай менған шектеліп жатады, өкінішке орай. Құл дегеніміз біз Алланың құлы болғаннан кейін біз оны артық сөз айтпауымыз керек, біреуді жамандамауымыз керек, Алланың рөліне түспеуіміз керектігін түсіндім. Және біреу үшін еңбек етпеуіміз керек.
бәрін Алла үшін деп жасайтын болсақ, біз тура жолда жүреді екенімізді түсіндім. Енді бүгін мен бір қандай да бір тақырып бойынша бір нелер дайындаған жоқпын, өз ойымды айтып жатырмын. Сондықтан адамзатына жалған дүние дейді. Не себепті жалған дүние дейді? Өйткені бәріміз қонақпыз. Бізге берілетін үйде, бізге берілетін бауыр да, бала да бізге уақытша берілген нәрселер. Біз оны арендаға алып отырған сияқты, мысалы деймін да, мысалы ретінде айтып жатырмын. Біз оны ерте ме кеш пе қайтарып береміз. Сондықтан біз оларға және жабысып, біз оны Алланың орнына қойып алатын болсақ, міндетті түрде бізден оны Алла алып қалатынын мен оны түсіндім. Біз оны уақытша екенін, біздің өмірдің уақытша екенін, біз өмірге уақытша келдік, бізге Алла тағала бәр мүмкіндікті беріп қойды. Ол мүмкіндік дейтіндері жәнегі нелердің, коучтардың бізде Алла тағала сипап сезу, көру, сезім мүшелерін сөйлеу, ауыз арқылы, мұрын арқылы, иіс сезу, құлақ арқылы жәнегі есту, сипап сезу сезімдерді беріп қойған екен. Сондықтан бізде сана беріп қойған басқа жан жануарлардан айырмашылығымыз сондықтан. Бәр затта жан бар да, оларда және сана жоқ екен. Сондықтан біз оларды дан ерекше болғандықтан біз алдыға қойған арман мақсатымызға жететінімізге кәміл сеніп, өзімізге қабілетті Алла тағала беріп қойған қабілетті іске асырып, бұл өмірге тек келмегендігімізді түсінсек деген. Және осы сезім мүшелеріміз арқылы Алла тағала біздің денемізге жәнегі ауруын беріп тұрады екен. Сондықтан жанды емдемейінше тән емделмейді екен. Ең бірінші өзегі біздің жанымызды емдемей, тәніміз еш уақытта емделмейді екенін түсіндім. Сондықтан сол арқылы біздің жәнегі сезім мүшелеріміз арқылы Алла тағала бізге сынақ беріп тұрады екен, сабақ беріп тұрады екен, ауру арқылы. Ең бірінші біз ауруды және психосоматиканы танымай тұрғанымда ауруды мен жаман нәрсе екен деп ойлайтын. Негізінде ауру ол жаман нәрсе емес, Алладан келген белгі. Біз солай деп қабылдайтын болсақ, онда ауру да жеңіл болады. Және де біздің жан емдеу арқылы жәнегі ауруды, тәнді емдеуге болады. Осы туралы келесі нелерде ақпараттарда бөлісетін боламын. Ол үшін менің каналыма тіркеліп қоңыраушаны басып қойсаңыз, келесі видеоны жіберіп алмай көретін боласыз. Рахмет.